Еба, шаршақ болыншы, ебойт. Еба, қарын ашып кетті. Бір бәле жейікші, ё-моё. Мына суық болған, яғни үйіме барып жылытып келейінші, суық болған ғой ну даже. Еба. Ах, короче. Мына күн нормально болып тұр. Еба, күшті болып тұр, короче, достар, мә. Короче, хайберін достар, сіздермен оған айын кетеді, біз бүгін видеода алдағы өмірді жалғастырып, достар, сіздерге көп-көп рахмет. 36 подписчикке сіздерге көп рахмет. Енді тезірек келейін. Мә, бәсе кеш житель немене істей? Қара. Житель екен ғой, ебать, шошып кеткен бәле. Бә, мына үй, мына үйді бекер салып едім. Ұнаған жоқ өзіме, достар. Жапаннан жалғыз, короче. Енді жылытып берейінші. Жейші дұрыс жылытып. Жылынды болды. Жылытып болды, мына жақта отырып. Дәмді екен, ё-моё, күштісін ай. Ашықшы есікті. Огород істейсіңші, ё-моё. Мына БМВ-ні бәрі отырдырған жоқ. Дерзкий БМВ ше. Тағы да бір машина сатып алып, БМВ-ні қимай сатуға ше, достар. Өзіме жақсы ұнайды, короче. Жеп алайықшы тағы да. Достар, әдемі, дәмді. Эме, мына ноутбугын қосайықшы, ебать, көп болды, осыны қоспай кеттім. Пароль қандай еді? А, болды, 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 түсінікті. Өз жылым екен ғой, айтпақшы. Мә, шошып кеттік, ұмытып кеттік па. Мә, мына жақта складтан тауып алған ақшаларым толып тұр, ебать, мотыга қайда? А, бәсе, мотыга міне. Мотыга міне екен. Есікті аш енді. Тез-тез жасап тастамасам. Мә, короче, бұл огородты да көп жасамай кеттім. Өріп кетті ғой, достар, еба. Достар, короче, енді 30 подписчикке жеткізіп тастайық. Алдыңғы бөлімде 317 просмотр жинадыңыздар. Оған көп-көп рахмет енді. Достар, алдыңғы бөлімде бомж борялар түсіретін шығармын, короче. Мә, короче. Достар, күте тұрыңыз. Короче, достар, енді жалғастыра берейік енді. Тезірек алып, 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 алып алайық. Мына картоп егеміз негізі ше, достар. Мен просто алдында шатасып егіп кеткен болар, короче. Мына жақта картоп пен нені араластырып егіп жібердім ғой. Просто араластыруға болмайды, достар, әйтпесе тұқымын бұзады да, бұзады да, жерді аударып қайтадан жасау керек болды, короче. Короче, солай болады енді. Мына жаққа морковь істейміз, егеміз. Осы морковьтарды сату керек еді ақшаға, короче. Еба. Жительдер келіпті ауылға енді, короче. Ей, анау күнгі еді, кеше ғана жоқ. Алдындары жоқ еді, ё-моё. Тоқташы, житель. Ей, житель, тоқташы демей. Қай жаққа пысып барасың, а? Ей, житель, короче, анау үй кімдікі? Ей, кешір, ей, кешір, тоқта, тоқта деймін мен саған. Житель, житель. А, не болды? Ей, короче, анау кімнің үйі? Енді багажниктің бар еді ғой, соның үйі ғой, бәрі шашып жатыр, немесе айырбастасаң да болады заттарға. Қой, ей, е, қаншаға сатып жатыр? 12 миллион ба, сондайға сатып жатыр негізі, ондай үй таппаймыз. Е, соған енді қарызға сұрап жүрген жительдер кіші, короче. Мә, мә, мынанікі дей ма, не, еба. Тоқтауын тоқтап тұрмыз. Сатып алу керек, ана күшті сияқты, чё-то ше. Мә, ұнап тұр ана. Давайте, достар, айырбастауға болады деді. Достар, мына үйге айырбастай жібермеймін ба? Еба, басым істеп кетті, не ше? Мұны айырбастаса болады деді, достар. Ебать, мына үйге айырбастау керек. Мына жаққа ағаш алайыншы, ана несі сынып қалыпты ғой. Матегеме тамырдан тартып қойшы. Опа, тартып қаласың ғой. Матега мықты екен, зато ше, іш шыдайды ондайларға ше. Мә, мына үй мэрдің үйі, мэр өзі тұрып жатыр ма, білмеймін, көзіне біле. Аны камералар орнатты, короче, достар. Ой, мына неменен үстінен ұру керек қой. Опа, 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 опа. Уф, уф, уф. Короче, мә. Енді мен, достар, енді бұл егіншілікті енді. Достар, айтпақшы, білмейтін болсаңыздар, бұл да менің егініме жетеді. Короче, мына магазин чалмайды, өйткені өзінде де бизнес бар ғой енді, достар. Короче, енді өзінде бизнес бар, короче, солай айтқан, өзі алмайды, айтты, мен алмаймын, өзің ала бер, ана мынау деді. Мэрмен келісіп алдық, короче. Мен енді барайын деймін ғой, сатып қайтайық. Ана тук-тук-тук. Кіре бер, кіре бер. Братан, мен заттар сатайын деген ғой, короче. Яғни бәрі 12 изумруд қой, иә, братан? Иә. Иә, 12 алмас қой, ала берсін мені. Вот, ебать, алдына тамақ алған ақшамды қайтарып алдым. Бәс, тауарым өтпей жатыр ма? Әй, мен екі ай болып кетті уже, бұл ауылға келмегенше, короче. А, болды, давай. Короче, енді тұрақтан үйді. Е, ана үй қаншаға сатылады деді. Ебать, мен ақша жетпей қалды. Бұл ақшаларды мен енді өзім ресторан ашқым келіп жүр, короче. Короче, ана үйді сұрашы. Тук-тук-тук-тук. Кіре бер, кіре бер. Е, житель, ана үйді сен сатып алсың ба? Көк үйді? Иә, иә, мен сатып алдым. Айша, аласың ба? Е, короче, бля, бүйтсеші. Ойбай, өшіріп, бүйтсеші. Ана үймен айырбастайсың ба? А, ана үймен ба? Е, бірақ айырбастаған, айырбастаймын, бірақ оны енді үстінен ақша қосып бермесең, ала алмаймын енді. Өйткені менің үйім 2 этаж дегенде ғой. Е, оны білемін ғой, үстіне, 100 мың қосып беремін, иә ма? 128 мың, иә? Е, болды, онда смело ала берсейші. Қазір ана үйдің ішін көремін, короче. Ешкімге беруші болма. Аха, аха, бара бер. Ебать, достар, ана үйді сатып алуым мүмкін, достар, ше, короче, видео қосылып тұр екен. Ана үйді сатып алуым мүмкін сияқты меніңше, короче. Мә, ана үйге әдемісін, ай. Ашық тұр деді. Еба. Мына жақта нелері кайф қой мынау үй. Кішкене өзім заттар қойып жібердім, туалет. О, әжетханасы күшті ғой мынаның. Қазір қой. Опа, су істейміз. Ебать, ебать, ебать. Мына істе су кіргізілсе болды. О, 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 су қандай, су қандай. Ебать, екінші этажына шыға берейін. А, еба, ебать, дерки, дерки. Мен мынаны да сатып аламын ғой, достар, білесіздер ма? Мынаның бәрін сатып аламын мен. Орындық. Мына жақта не бар? Көрейікші. О, пульт. Телевизордың пульті ма даже? Ебать, телевизор бар екен. Опа, гимнастика. Істейші. Оп. Ойбай, белім қытырлап кетті ғой, е-мое. Басқасын көрейік. Ебать, Наруто сияқты жүгіріп жүр. Опа, опа, мынау жаттығу болып кетті ме, не болып кетті? У, ебе, ебе, болды, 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 болды. Мына күшті екен, міне өзім алғым келіп тұр, достар, енді. Отырақ, енді басқа не болып жатыр? Мә, бесик гол шықты, молодец. Түф, істемей қалады осы. Антенна істемей тұрған шығар, білмеймін енді. Е, мен, короче, барайын да, достар, мә, аналардың айырбастап алу керек қазір ше. Құжат бәрін алу керек, короче, тезірек барып берейін мен. 128 мың, ә? Изумруд беріп жіберейікші. Ох, бля, мен шетті не істеп алдым? Кешені достар боқтап қойғанда, бірақ ана шетті не істеп алдық қой, короче. Қайда менің ана маттегім? 128 мың деді ме? Көзін құртақ, 128. Мәсін, 128 мың. Үйдің құжатын беру керек, ебать. Оларды қазір тауып берейін достар, құжаттарды. Ебать, міне құжатын тауып шықтым енді. Енді сатып жіберемін ғой енді үйімді. Мә, мен тағы лаваны. Неме алдында БМВ-ның мына шетін бә, мияң балқып жатыр ғой, ебать. Болып кетті ғой, короче. Сол үшін алып тастадым лаваны. Мен барайын. Братан, кіре берейін, короче. Міне 128 мың, сосын үйдің құжатын бәрін беремін. Мә, құжаты міне. Короче, міне мына құжат қой, ә? Қол қойып алым, сен де қол қойып ал. Оп, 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 болды, аян кетеді. Осы үйді ауылдың құрметіне бір тамақ алып кетші. Мен бұл үй өтпей ма деп уайымдап едім, енді сен алып жатсың. Енді соған енді тамақ алсайшы. Қазір, братан, қазір. Бір торт алайықшы осығанша. Давай, давай. Жуақта. Мә, короче, братан, бір бөтел арақ алайын. Аха, болды ғой, ә? Болды, болды. Кешке кеш, бітеміз ғой. Бітеміз де? Давай, давай, давай. Болды, еба. Енді өшіріп қойды, әлі кино көріп отырсың ба? Боп, давай, қол қойып. Достар, ана үй менікі. Айтпақшы, үйдің кілтін, құжатпен бере саламын, короче. Болды, достар, анау менің үйім. Достар, короче, мен көтеріп алайыншы. Ей, мына зілін қоя, опа. Болды, неме түсейін мен. Короче, опа, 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 түсейік. Ойбай, пісімілді. Ойба, ойба, ойба. Мына қорқынышты зат бар ма еді бізде? Білмеймін. Мен алдында жителдерді қорқытып едім ғой, достар. Қорқытқанмын, достар, енді. Өзім жеке қорқытқанмын, короче. Сізді түсінбей, короче. Ой, бля, мен жақта ақша жетеді екен ғой, алып кетейік. Не, ақша алып кетейік дегенде бұларды қойып қояйық та. Заттарды алып кетейік те, мыналарды қойып қояйық та, ақшаның бәрін. Құжат, құжат бәрін салып тастау керек қой. Енді не болып жатыр өзі компьютерда? Енді қосылмаған ба? Мә, мына кинода тұр. Кеше көріп едік, айтпақшы кино, достар. Мә, енді достар, құротпай каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар енді. Бұл видео сіздерге түседі енді, достар. Осы 50 подписчикке жеткізсеңіздер, достар, ебать, зор шығады енді. 50 подписчикке жеткізсеңіздер, достар, мен сіздерге өте қызықты видео шығарып қоямын. И мен сол 50 подписчикке жеткенде сіздерге салатын боламын. Короче, қызықты видео болады ол. Прям досыммен болады, достар, ол досыммен, короче, досыммен ойнаймын. Айтпақшы, достар, сіздерге бір канал ұсынамын енді. Ака-хан KZ деп жазсаңыздар шығады. Енді, достар, келесі бөлімде оны пиар жасаймын соған, короче, соған тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ебать, мен қашық толып қалды ғой. Еба, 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 еба. Қазір, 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 қазір. Бұларды енді үйіме қоя саламын. Иә. БМВ-ны кілтін алып алайын, достар, енді. Жақында бомж боралар түседі, солай, солай, солай. Короче, пышақты алайық енді. Мыналарды қоя салайық. БМВ-ның кілті керек. Бәк, көтерейік. Опа, опа, мына ағашты қояйық. Оп, болды. Мә, короче, енді ренжіме, кузница, енді мен бұған көп келмеймін енді. Давай енді, кузница. Опа, болды, туф, кеттік ал. Жаңа үй, қош келдің, жаңа үй, әдемі үй, достар. Бір скриншот түсіп қояйықшы осыған, достар, осының құрметіне. Короче, осының құрметіне бір селфи түсейік, селфи. Опа, түсіп алдық. Әдемі түсіп алдық, достар, әдемі, короче. Опа, кілтін ашайын. Вау, вах, вах, вах. Мен енді креатив алып, достар, өзім толтырамын ішін. Ойбай, дерзкийсің ай. Ұнап тұр, зор, зор шыққан. Алтын, алтын дейсің ғой, короче. Алтын, сен рахат, мен рахат. Алтын, алтын, уа. Құдай бір, достар, бұл андай, несі ғой? Не андай? Ой, атын ұмытып қалдық қой. Достар, короче, көшірмесі ғой, достар, ол. Сынай емес. Осыған жетуге армандаймын енді. Жету керек енді. Жету керек, короче, жету керек. Өзім тойлаймын біле. Өзім білем біле. Тойлаймын. Үйім алдым, күшті үй алдым, достар. Күшті, зор шықты. Пышақ, BMW-ні айдап келейікші. BMW-мен тойлайықшы, BMW-мен. Әдемілеп қойып. BMW-мен тойлап қайтпаймын, ойбай етіп қойып. Олодына бар, зығырға еді қойып. Кетіңдер, BMW-ма сынып баратсыңдар ма? Мына сынатын болсыңдар, кетіңдер бар. Обязательно сыну керек қой, өзінің жүрісі бөлек қой, жүрісі. Опа, жақсылап барайық, достар. Тұрсайшы, еселең. Опа, мына гараж сияқты, достар, әдемі. Тамақ ішетін жер ма, короче, сөйтіп жасап алу керек енді. Кеше машинамды қоя тұрайын ма, сөйтемін енді. Машинам сүйіп кетеді екен ғой, мынаған, Арттан кетіп жүрмесін, құрсын, белден кетіп. Болып тұра берсін, дейді, нормально. Қазір мына жақтан жерлерді қазайын, опа. Жерден астынан тірек қоямын, если достар, әйтпесе. Оп, оп, болды ғой, нап нормально тұрған. Тойлаймын, достар, үй алдық енді, соған енді күшті үй, достар, енді ұнады өзіме, мына үйді сатпаймын ешкімге, короче. BMW-ның кілті болды, пышақпен кесеміз ананы. Мә, мә, бол, пышақты қойып қояйықшы. Қымбат нарық білесіздер ме? Вах, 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 ебать. Мен үйге продукт алып кетейінші, достар, короче, продукты керек. Мен бір 13 жұмыртқа, әлем тамақ керек екен, 13 жұмыртқа қымбат. Бет ол, хауыз шайқап алса, сасып кеткен жоқ. Апа, болды, болды. Болды, короче, одан да мынаған шайқанақшы. Ох, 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 өшіріп қосылды. Зың шықты. Біздің үй. Зың, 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 зың. О, мысық қалай? Мына жабайы марқау сияқты кішкентай. И осыны су құйбақшы ана неден, достар, короче. Бә, достар, ана неден, құдықтан ше таза сулар мөлдір, тап-тастай болып тұр, зор шығады ол. Ой, мына неме жаңбырда жаумайтын кезде жауып, әне. Опа! Бір торт емес, достар, торт алмай ақ қояйықшы, торт алмай ақ қояйықшы ең басты. Братан, мен ішіп алдым, ренжімеші. Короче, мен тамақ алайыншы. Мен де ішіп алдым, короче. Болды, братан, аламыз ғой. Еба. Бір кішкене көбірек. Ойбай, ойбай, көп алмай қойды. Не? Балық алайықшы. Пішін алу керек, достар, жеңілдер біл. Короче, кофе алайықшы, бастай жазайықшы. Ойбай, братан, қанша болды? Ей, брат, 10 жыл болды, короче. Болды, братан, қазір смело қоямын. Міне, болды, братан, мен кете берейінші. Бас жазамыз дейсің ғой мына кофемен. Ой, мә, БМВ соска ғой. Ей, тиіспеңдер БМВ, короче. Ей, не болды соншама жаман БМВ, соншама жақсы деп? Е, қалай жаман БМВ? Ол саған жаман БМВ болып көрініп тұр ма? Е, сонымен сендер тасимыз ғой мына. Е, менде не бар, анау айтып жатыр ғой. Анау ма? Ей, бәрін қорқып қашып кетті, затылып кетті ғой, ё-моё. Кофемен бас жазып аламыз ғой, достар. Ашайықшы, кофелерді қоя тұрайықшы. Бір сумен ба, суды да қоя тұрайықшы, достар. Короче, мә, ұйықтайықшы. Осымен видео аяқталды, достар, сау болыңыздар.